саламатсыздар ма? Біз алдыңғы сабақта сал күрең күйінің бас бөлімін, негізгі бөлімін және қайырмасын үйрендік. Бас буында, иә? Ал енді біз осы сабақта бас буында үйренген бас бөлімі, жаңа негізгі бөлім жалпы күйімізді енді ортаңғы буында ойнайтын боламыз. Ортаңғы бөлімде жаңа екінші нүктенің қызметін бізде төртінші нүкте, яғни до нотасы атқарады. Саусақтарымызды қоямыз до және төртінші саусағымызды сольға қоямыз. Бір, екі, үш, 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 бір, екі, үш. Міне, екі дегенде ілеміз, иә? Дәл бас буындағыдай, орта буында да қайталаймыз. Дәл ме дәл. Әрі қарай негізгі бөлімді бастаймыз. Бір, екі, үш. Қос саусақтап жылжимыз. Бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш. Міне, алтыншы нүктенің астыңғы жағындағы пернені төртінші саусақпен басып жылжимыз. Бас бармақ сол ре екі, яғни бесінші нүктеде қала береді. Бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш. Міне, осы негізгі бөлім ортаңғы буында осылай аяқталады. Қайтадан негізгі бөлімді қайталаймыз. Бір, екі, үш, бір, екі, үш. Міне, төмен қарай түскен кезде жеңіл. Сол қолымызды мойынға жапсырмаймыз, себебі бір, екі, үш. Міне, жапсырған жағдайда біздің иық буынымыз көтеріледі және сол қолымыздың қойылымы бұзылады. Сол үшін, міне, ортасында кішкене қуыс болуы керек. Бір, екі, үш. Міне, қос саусақпен жылжимыз. Бір, екі, үш, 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 бір, екі, үш. Міне, қайтадан негізгі бөлімді пысықтап, бас бөлімен бірге қосып ойнап шығамыз. Бір, екі, үш. Екі, үш, бір, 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 екі, үш, жылжаймыз. Бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш. Міне, осылай біздің ортаңғы буынымызда негізгі бөлімен бас бөлім дәл бас буындағыдай қайталанады. Яғни, қайтадан жылдам темпте қайталап шығайық. Дәл бас буынды қайталаймыз. Тізбектеп жоғары қарай шығамыз. Міне, сонда біз бас буында не үйрендік, соны ортаңғы буында қайталаймыз. Яғни, негізгісі бас бөлімі, негізгі бөлімі, және одан кейін қайырмасы. Ал бізде ортаңғы буынға келгенде қайырмасы бас бөлімге өтіп кетеді, қайырмасыз болады. Яғни, сонда тек қана бас бөлімді және негізгі бөлімді қайталаймыз. Қайталаған кезде ішімізден болсын. Бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір, екі, үш. Сол бір ритмді ұстаймыз, яғни бір ырғақты ұстаймыз. Егер біз егер ырғағын, жылдамдығын арттырғымыз келсе, онда сәл ғана жылдамырақ санай бастаймыз.
өзімізді дұрыс санауға бір келкі тиянақты тартуға үйретеміз. Қайтадан бір рет осы ортаңғы буында қайталап шығайық. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Міне, үйге берілген тапсырма. Сіздерге үйге осы сал күреңкенің бас бөлімін деңгізге және қайырмасын қайталап, бүгінгі сабақты өткен ортаңғы буынымызды нақтылап, жаттап, қайталаймыз. Сау болыңыздар!